Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақта мынандай екі орынды сандардың көбейтіндісін қарастырып көрейік. Бұны көбейтіндіні өте жылдам орындауға болады. Бірақ мұндағы бір талап, мысалы мына екі орынды санның бірліктерінің қосындысы 10 болу керек, ал ондықтары өзара тең болу керек. Енді бұл жағдай қалай есептеледі? Бізде шығатын санның соңғы екі цифры мына бірліктерінің көбейтіндісі, яғни 8 бен 2-нің көбейтіндісі 16, ал оның алдындағы екі цифр мына 5-тен кейінгі сан бізде 6, сондықтан 5 пен 6-ны көбейтесіздер, 33.016 шығады. Келесі мысалда да міне байқап тұрсаңыздар, 4 пен 6-ны көбейтесіздер, 24. Ал 6-дан кейінгі сан 7, 6 7 42, 4224. 5 пен 5-тің көбейтіндісі 25. 9-дан кейінгі сан бізде 10, сондықтан ол 90. Екеуінің көбейтіндісі. 1 мен 9-дың көбейтіндісі 9, сондықтан екі цифрды біз 0, 9 деп жазамыз. 8-ден кейінгі сан бізде 9, 9 мен 8-дің көбейтіндісі 72. Міне енді осындай есептер желіде қызығушылық тудыруда. Міне біздің мақсатымыз осы есептеудің математикалық тұрғыдан қалай екендігін қарау. Яғни бұл жерде біз AN көбейтілген AK санын қарастырып тұрмыз. Мұндағы A деп отырғанымыз бізде 1-ден 9-ға дейінгі сандар. Ал мына N мен K-ның қосындысы бізде 10 болуы қажет. Енді осыған қандай біз формула жаза аламыз? Мысалы, AN-ді көбейтіп көрейік AK-ға дегенді қалай түсінеміз? Екі орынды сан болғандықтан біз AN-ді A көбейтілген 10 қосылған N деп қарастыра аламыз. Көбейтілген. Екінші AK-ны A көбейтілген 10 қосылған К деп қарастыра аламыз. Тең. Енді жақшаны ашып көбейтетін болсақ, онда бізде А квадрат көбейтілген 100, қосылған А К көбейтілген 10, қосылған А көбейтілген N көбейтілген 10, қосылған НК. Міне осы алғашқы үш қосылғыштан біз 10A деген көбейтіндіні жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады. 10 көбейтілген A-ны шығарып жіберсек, жақшаның ішінде A көбейтілген 10 қалады, қосылған К қалады, қосылған N қалады. Плюс NK. Енді біз мұна К мен N-ның қосындысы 10 екенін ескеретін болсақ, 10 көбейтілген A қосылған A көбейтілген 10 қосылған 10 шығады, қосу NK. Бұл тең болады. Екеуінен де 10 жақшаны сыртқа шығарып жібереміз. Сонда бізде 100 А көбейтілген А қосылған 1 қосылған НК. Міне негізгі формула осы болып тұр. Енді жаңағы келтірген мысалымыздан, мысалы 81-ді біз 89-ға көбейттік. Бұл жерде бізде А-мыз неше болып тұр? А-мыз 8 болып тұр. N-міз 1 болып тұр. К-мыз 9 болып тұр. Енді орнына қоятын болсақ, сонда 100 көбейтілген 8 көбейтілген 9 қосылған 9 бен 1-дің көбейтіндісі ол 9. Бұдан 8 9 72, сондықтан бұл 7200 қосылған 9. Яғни 7200 шығып тұрған себебі осы. Жақсы, сау болыңыздар.